Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер. Каналымыздың кезекті шығарылымында Моңғолия мемлекетіндегі ең биік оң құрылысты көрсететін боламыз. Ендеше кеттік. 10-шы Белевистадағы пәтерлер. Белевиста жобасы бұл 202 таунхаус пәтерлер, комплекс пәтерлер мен пентхаустарды қамтитын жоғары деңгейлі тұрғын үй кешені. Тұрғын үй кешенінде спорт алаңы, балалар алаңы, жүру жолы, тұрғындардың қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін қызмет көрсету орталығы және жасыл аймақ бар. Сондай-ақ, ғимараттар туннель жүйесімен байланысты. Сондықтан қаланың ішіндегі қызмет көрсету орындарына көшеге шықпай-ақ жетуге болады. Тоғызыншы, шаңғрила қонақ үйі. Ішкі туризм индустриясын дамытуға үлес қосуды мақсат еткен шаңғрила Улан Батыр қонақ үйі Моңғолияның өнеркәсіп, мәдениет және қаржыларының маңызды бөлігі орналасқан Улан Батырдың қақ ортасында. Сегізінші, Форд группасы 1995 жылдан Ресей Федерациясының автомашина доңғалақтарының саудасымен айналыса бастаған. Сауда, автокөлік, логистика, пайдалы қазбалар кірмешін іздеу, құрылыс, жылжымайтын мүлік сату салаларында жұмыс жасап келеді. Аталмыш холдингте 400-ге тарта жұмысшы қызмет жасауда. Негізгі және көмекші 50-дей компанияның 3500-ге тарта адамын жұмыспен қамтуда. Бұл компания 2017 жылдан бері үлкен ауқымды жобаларын беруде. Аталмыш құрылыстың биіктігі 97 метр. 7-ші халықаралық сауда орталығы ICC 21 қабатты ICC халықаралық сауда және қызмет көрсету кеңсесі. Бұл бүкіл әлем бойынша құрылыс стандарттарына сәйкес келетін әйнектен салынған әлемдік деңгейдегі ғимарат. Бұл ғимарат көптеген ғимараттың сапасына, сыртқы түріне, қоршаған ортаға және денсаулыққа қатысты талаптарды толық орындау үшін халықаралық деңгейде танымал брендтермен жұмыс істейді. Аталмыш құрылыстың биіктігі 100 метрді құрайды. Алтыншы, Саянба Тауыр. Кетен бұл өзінде 270-81 метр, темір басын құрылымы және биіктігі 191 метр боласын, 3 блок, А және Б құрылым. А және Б блогы 9 қабатты, 1000 автомобиль гараждан, сауда үйінен, мейрамханадан, тез тамақтанатын мейрамханадан, көрме және конференция залдарынан кинотеатрдан құралған. Жер лордында 27 қабат, кеңселермен ақпараттық залдар, 26-27 қабаттарда жоғары деңгейлі мейрамхана, 15 және 19 қабаттарда Моңғолия мемлекеттік тәуелсіздігінің мұражайы мен галереясы орналасқан. Сіз бұл ғимараттың 23-ші және 24-ші қабаттарынан Улан Батыр қаласының әсем келбетін көруіңізге болады. Алдағы уақытта биіктігі 21 метрден құралған Саянба алауын жарықтандыру жоспарландыруда. Саянба кешені басқа ғимараттардан ерекше Моңғол ұлттық архитектуралық стилімен ерекшеленеді. Аталмыш ғимараттың биіктігі 100 метрден тұрады. Бесінші, Блускай Тауэр қонақ үйі. Құрылысқа тапсырыс беруші Чана Гроб, Моңғол ұлтының менталитетін білдіру және Моңғол халқының өнерімен әсемдігін паш ету үшін Яқтаның бейнесін бейнелейтін қанық көршіндан жасалған. Ғимараттың құрылысына пайдаланған барлық материалдар сапасынан өткен. Құрылыстың жалпы биіктігі 110 метр. Бұл құрылыс өзінің ерекше бейнесімен әлемдегі ең ерекше құрылыстардың біріне жататыны даусыз. Төртінші, Шәңгірейлі қонақ үйінің екінші ғимараты. Бірінші бөлігінің құрылыс жұмыстары 2014 жылы, екінші бөлігінің құрылыс жұмыстары 2015 жылы жүрілген. Қонақ үйдің алғашқы 24 қабаты. Қабаттан құралған бірінші бөлігі 200, бірінші бөлігінде 275 бөлме бар. Екінші бөлігінде 24 қабат бар.
Вали Венджо Остер қабатты 200 бөлмелік қалтанақты қола, қонақы және қызмет кітәдер 15 қабат қауда және қызмет көрсеті бөлімдері бар. Қауда және қызмет көрсеті бөлімінде 8 экран кинотеатры, электронлық ойын бөлімі, демалыс аймақтары, заманауи жабдықталған бизнес орталық, әлемге әйгілі желілік мейрамханалары бар. Аталмыш ғимараттың ұзындығы 8 метр құрайды. Үшінші, Тұлшының қонағы үйі. Тұлшының қонағы үйі 25 қабаттан құралған. Және ресми түрде 2013 жылдың 8 шілдесінде ашылған. Аталмыш қонағы үйі биіктігі 9 метрді құрайды. Екінші, Хамбанкі Тауэр. Хамбанкі Тауэр кеңсе ғимаратының ауданы 42236 шаршы метр құрайды. Екі қабатты жерде үйлерден және 24 қабатты ғимараттан құралған. Ұзау жолағы бар, үш қабатты шыныққа кіреді. 8 балдық жер сілкінісіне төзімді ғұрлық және жалпы биіктігі 112 метр құрайды. Сыртқы ландшафтына келетін болса, ол дәстүрлі дизайнды мүмкіндігінше дәстүрлі дизайннан мүмкіндігінше қашықтау және ерекше және жаңашыл дизайнмен қатар 7000 шаршы метр шамасындағы аумақты су бұрқақтары мен шағын сакурат алаңдарының 28 түрімен безендірілген. Моңғолия мемлекетіндегі ең биік құрылыс Шәңірейлі қонақ үйінің үшінші ғимараты болып есептелінеді. Сонымен менің құрметті көрермендерім, видео соңына жетті. Видео ұнаса лайк басып, астына пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Және сабскрайб деген қызыл батырманы бассаңыз болды, каналға тікелей кетесіз. Менің әр салған видеомды алып жібермей көріп тұруға мүмкіндік ие боласыз. Келесі кездесу.